Шоудан әкімнің жаңа жылдық шыршасы өтті. Шараға ауданның көпбалалы отбасынан шыққан балалар мен оқу озаттары қатысты. Жалпы 100-ге жуық балалар қатысқан көңілді кештен әріптесім Жансая Дүйсенқұл жалғастырсын. Бұл атаулы қош келдің жаңа жыл, жаңа белес, жаңа арман атты думанға Шу ауданының әкімінің орынбасары мен аудан мәслихатының хатшысы қатысып, құттықтау сөз сөйлеп, балаларға сый-сияпатын табыстады. Ең жақсы оқушы, ең жақсы бала деп сенемін. Бүгін өздеріңізге арналған әсем шыршамыз жарқырап, көңіл күйімізді көтеру үшін әзір. Сіздер де сәнді киініп, қызғалдақтай құлпырып, дайын болып келгендеріңіз көрініп тұр. Сондықтан бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын. Сіздерге ең алдымен зор денсаулық, бақытты балаларыңызға толағай табыстар тілеймін. Жаңа жылдық іс-шарада балаларға ерекше қойылым қойылды. Кештің басты кейіпкеріне айналған Аяз ата мен Ақшақарды ортаға шығып қызықты ойындар ойнатты. Шамдарында жарқырап, жасыл шырша таңырқап, шамдарында жарқырап. Шыршаға 109 бала қамтылып, мерекелік сыйлықтарын алып жатыр. Оқушылар сарайының хореография үйірмелерінің оқушылары және ана қуыршақ театрының үйірмесінің оқушылары қамтылып отыр. Тағы да басқа көптеген үйірмелердің оқушылары бәрі қамтылып, аудан көлемінде үлкен бір іс-шара өтті, өз деңгейінде өтті деген үлкен сенімдеміз. Түрлі қойылымды тамашалап, ән айтып би билеген оқушылар дән риза. Жансая Дүйсенқұл, Жұмахан Төлеуұлы, Айқын Ақпарат.